Сәлем, достар! Достар, бүгінгі видеода мен сериал түсірмейтінмін, яғни Тока Бокада мен сериал емес. Вообще, короче, мен бүгінгі видеода обзор жаңа обновление, яғни 1.106 деген обновлениеға мен бүгінгі видеода обзор жасайтын боламын. Және де, достар, сіздер көбілеріңіз сұрайсыздар, бұл Тока Боканы қалай өткіздің, анау мынау десеңдер. Мен бұл Тока Боканы, короче, Телеграмнан өткіздім. Ал, достар, сіздер, бұл видео сіздерге ұнайды деген ойдамын. Жаңа рубрика ұнайды деп ойлаймын. Және де сіздер лайк пен подписканы ұмытпаңыздар. Ал біз бастаймыз, кеттік. Короче, достар, бізде осындай, короче, жер. Міне, қараңыздар, мысалда, біз үй соғамыз. Міне, например, мысалда, біз любой бір үйге кірейік. Мысалда, мына үйдің бірінші этажына кірейік. Қараңыздар, осындай, короче, әдемі болып тұрады и прям өте күшті. Мен қазір сіздерге полный заттарын обзор жасаймын. Міне, қараңыздар, кірген кезде енді загрузка деп тұрмайды, әдемі болып тұрады да. Енді біз қазір заттарына обзор жасайтын боламыз. Міне, достар, мынаған кіреміз. Короче, еще, достар, әлі киімдеріне дейін обзор жасаймыз. Мынаны басамыз. Короче, кроваттан пока что мындай берген бізге, осындай кровать такой. Ал енді мынандай штука, короче, осындай зат салатын. Бұдан бізге, ой, мынандай берген. Міне, осындай прям өте күшті. Вот так. И бізге портреттен, короче, ең астында тұрады екен. Короче, ең астына келген кезде осындай, короче, берген, осындай берген. И мындай полкадан бізге, короче, бір нормальный нәрсе бермепті, короче, дым жоқ. Ал енді былай пердеге келгенде бізге осындай берген. Ал мындай шкафқа келгенде, короче, қазір көрейік, шкафқа қандай шкаф берген. Короче, перде маған ұнады, короче, осындай шкаф. Давай ішін ашып көрейік. Ну, нормально, чтобы маған қатты ұнаған жоқ, бірақ енді бізде осы ең соңғы палас. Паласта дым жоқ. Туалет, туалетте, короче, бізге вроде дым бермеген. Короче, мына жақта да дым бермеген. Или мынаны берген ба, короче, өзім түсінбей тұрмын. Мынандай туалеттен, короче, тоже дым бермеген. Раковинадан тоже дым бермеген. Айна енді, короче, менің ойымша, дым бермеді деп ойлаймын да, достар. Мынадан енді берген шығар енді. Ну, не знаю, вроде жоқ, бермепті. И бұл жерден тоже бермеді деп ойлаймын. Короче, достар, полный ваннаға ешнәрсе бермеген. Кухня, кухня енді бізде, короче, осындай холодильник, холодильниктен дым бермеген. Мынадан тоже, короче, дым бермеген. Ыдыстардан енді, чтобы нормально, такой нормальный, күшті заттар берді деп ойлаймын. Короче, дым бермеген. Стульчик, стульчиктен бізге дым бермепті тоже, либо дым берген. Енді стол, короче, бұл жерде бізде дым бермеді тоже. Нан, енді тамақтардан такой дым бермепті, достар. Короче, сусын, сусыннан тоже дым бермеді деп ойлаймын да. Енді бізде, ой, да, диванға келдік. Енді диванға келген кезде бізде осындай диваннан, короче, қазір көрсетемін не бергенін. Короче, осындай диван. А, достар, диваннан, оказывается, чтобы бермепті. Енді светке келсек, бізге короче, мынандай бір свет бар, мынандай пингвин сияқты такой маленький, вот такой и такой, короче, осындай. И бізде енді гүлге не берді? Ой, чтобы қазақша көрейік, бізге гүлге не бергенін. Гүлге бізге осындай гүл берді, өте әдемі. И осындай шарики. Ну, короче, безендіруге арналған нәрселерден, осындай заттардан дым бермейді екен. Осындай енді, короче, бір нәрсені, чтобы қазір біз көрейік. Бұдан тоже дым бермеген, мынадан тоже вообще бермейді негізі ше. Бұдан да бермейді деп ойлаймын. Короче, сондай ашып көрейік. Достар, бұл жерден тоже дым бермепті. Мынаны көрейік, глобусты. Достар, бұл жерден хотя бы чтобы беріпті осындай заттар. Сағат қанша болғаны прям такой, қараңыздаршы. Ну, вообще білмеймін, осы обновлениеде шықты ма или басқа обновлениеде шықты ма, есімде жоқ. Енді бізде осындай PlayStation, PlayStation, короче, осындай телевизорден бізге дым бер, ешнәрсе жоқ, короче, ешнәрсе бермеген, ешнәрсе. Портрет, портретка тоже вроде ешнәрсе бермеген. Так, осындай қағаздар жоқ. Осындай, короче, бір нәрсе, бұл жерден тоже дым бермеген. Мынау тігін бір нәрсесі, осындай қол өнер, қол өнер, бұдан, короче, дым бермеген. Міне, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Енді мына ойыншық, ойыншықтан қазір көрейік енді не бергенін. Бұдан тоже бермеген. Енді мынаны көрейік, ең соңғы бір нәрсе. Короче, дым жоқ негізінде, прям көп зат бермепті, былай айтқанда, вообще аз. Мына жақтан тоже бермеген. Мен чтобы бәрінен береді деп ойлағанмын да, бірақ чтобы бәрінен бермепті. Мына жақта ешқайсысынан бермеген. Енді светті көрейік. Бұл жақтан тоже бермепті светтен. Мынадан да бермеген. Короче, мына жердегі бүкілінен ешқайсысын бермеген. Свет, света, конечно, бар ғой. Мынау осы обновление деп еді ма, не знаю, вроде бұрынғысы. Енді дуалына тоже дым бермеген бізге. А, достар, біз ең астына түсейік та. Ананы вроде берген шығар. Достар, берген, короче, осындай беріпті, такой прям такой красивый. И, ой, жеріне енді бізде қазір көрейік, чтобы қандай не берген. Так, жеріне дым бермеген, короче. Достар, вот так, прям осындай әдемі, осындай заттар берген. Міне, енді қазір біз эмоция, эмоция, кәдімгі обычный эмоциялар. Ал вот енді біз қазір адам жасауға кеттік, яғни қазір қандай киімдер, қандай нелер берген, бәрін көрсетемін. Міне, достар, осылай кіреміз. Енді мынаны, чтобы үлкейтеміз. Короче, істейміз так. Короче, еще, достар, мынаны қараңыздар. Бізге, короче, киімнен мына жерде ешнәрсе бермеген. Міне. Бірақ, достар, мен чтобы ең астына түскім келіп тұр, сондықтан да қазір ең астына түсіп, короче, көрейік. Егер бір нәрсе берген болса, өте күшті болатын еді. Короче, жемпірден дым бермеген. Енді осы футболка, шалбарды көрейік. Футбол, майка, оказывается, достар, вообще, короче, ешқайсысынан бермеген сияқты, да. А вот такой беріпті, мынандай, мынандай, мынандай берген, мынандай берген. Ал мына костюмнен вроде мынау ма, не знаю, мындай беріпті. Сосын мына жерден мынандай ғана берген ба, или бұны вообще бұрынғы обновлениеде берген ба, короче, есімде жоқ. Мына жерде вообще дым бермеген, дым бермепті. Кепка, кепкадан, короче, осындай берген вроде. И осындай кепка вроде, ой, шляпа ма, короче, не знаю. Мына жақтан дым бермеген, короче. Осындай берген ба, вроде, не знаю. Мына жақта сол такой заттар, басқа киетін киімдер. Так, очки, очкиден вроде дым бермеген. Да, достар, мына жақта почти ешқайсысынан дым бермепті. Чтобы болды, достар, осындай, короче. И, достар, міне, шыққан кезде осындай әдемі болады, маған қатты ұнап тұр осындайы. Шығасың, осындай болады, прям такой прям красивый. Достар, маған қатты ұнады осындайы. Достар, осымен менің, короче, видеом аяқталды. Обзорым, полный обновлениеге обзор жасадым. Сіздерге бұл видео ұнады деп ойлаймын. Ұнаса, лайк пен подписканы ұмытпаңыздар. Біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Всем пока!